Үндістанның Уттар Прадеш штатындағы пойыз апатына жүргізушінің темір жолда жөндеу жүргізіліп жатқанын білмеуі себеп болуы мүмкін. Сондықтан ол қауіпті жерде жылдамдықты азайтудың орнына сағатына 100 шақырыммен жеткізген. Бұған дейін апатқа аймақта толассыз жауған жаңбыр себеп деген болжам айтылып еді. Оқиғаға қатысты тексеру әлі жүріп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, кеше Үндістанның солтүстігіндегі жолаушылар пойыз апатқа ұшырап 14 вагоны рельстен шығып кетті. 23 адам қаза тапқан болатын, тағы 150-ге жуық жолаушы жарақат алды. Жапа шеккендердің біразы ауыр халде жатыр.